Ассалаумағалейкум рахматуллахи баракатух. Барша мұсылман бауырлар, жерлестер, оразамыз иншаллах Алла субхана тағала қабыл етсін. Ораза айт мейрамына Арман Жұмагелдиев ағамыз 112 отбасыға тәтті тағамдар мен 112 отбасыға 40 мың теңгеден пітір садақа беріп жатыр иншаллах. Аллах ниетімізді қабыл етсін. Ассалаумағалейкум рахматуллахи. Бес баласы келмеді қазір. Апа, Арман Жұмагелдиев деген ағамыз бар. Дастарханға және зекет садақа, пітір садақа. Алла разы болсын. Дұмұхамед мен атым. Атым Ардақ. Дұмұхамед. Кем Дұмұхамед? Арман аға рахмет. Алла разы болсын. Ниеті қабыл болсын. Болды, апа, иншаллах тілеген дұғаларыңыз қабыл етсін Алла. Тәтті тағаммен және 40 мың теңге сізге пітір зекет садақа иншаллах. Баласы ес-түссіз жоғалып қалды, без вести пропавший уже 7 месяцев. Мама от переживания уже в лежачем состоянии уже не встает. Сол үйге кіріп шығамыз қазір. Мына 40 мың теңге аманат. Мына Русланның тәттілері. Дәл апамыз өзі тілегі болса, тілегін айтып жіберсін. Арман балам, рахмет, аманатыңды алдық. Алладан қайтсын, мені денсаулық болсын, көп жаса. Вот тут деньги, 40 тысяч тенге, да, во благе, чтобы детям было. Көп рахмет. Мына 40 мың теңге аманаттарыңызды алдым. Мен көп бала шаға аналар ретінде сіздерге алғысын айтамын. Алла разы болсын. Көп-көп рахмет. Вообще, мынау Арман Жұмагелдиев деген ағамыздан сізге тәтті айтқан, мынау пітір садақасы 40 мың теңге бар. Алла разы болсын сіздерге. Аллах разылығы үшін әпке. Арман ағаның өзінен 40 мың теңгеден пітір садақа сіздерге. Бізге осындайды алыста жіберіп жатқан балдарға рахметімізді айтамыз. Алладан міне пайғамбардан шапағат. Осы жерде қол жайып отқандардың барлығына денсаулық, терең байлық берсін. Сіз біздігіміз артық. Спасибо, Арман, мы получили. Спасибо вам большое. Арман аға, рахмет сізге. Пітір садақаңызды алдым, рахмет. Алдым, рахмет, ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Спасибо, Роман Гал, за помощь. Живу я без мужа, с 3 детьми, на квартирах хватает. И вот спасибо за помощь вам за это. Арман ағай, рахмет. Ай, машалла.